Barligina silem. Bizben birge женїске же туге даїнсизба, мен сізге тіркелуді, бірінші ставкани коюди, жане тенгерімді біздін промокод пен толтеруди корсетемін, бул сізге улкен бонус береді. Сайтка кірген бойда сізді уртурлі слот, оїндаринин улкен тандауи, карси алади жане спортик мачтар, мен бугін сізге волейбол командаларинин бірі турали корсетемін, сол жакта барлик спортик оїндардин тізімі бар жане олоте улкен, волейболен жогарги жагинда дерлік, они басин ис. Елді жане сіздіки сіздін суїкті командан ис, команданизди тандап, оган бейстігін їс келсе, озін із геколайли коефіцієнтерді тандан ис, мумкін диктер негурлим жогари болса, утистарин із согурлим коп болади, содан кеїн сомани тандан із сіз, озін іздін суїкті командан із га бес тігудікой ганнан. Кеїн баруга болади бірх бет, озі жасаган бір ікс оїндарин ойнаниз. Мунда олардин копшілігі бар булжерде менін суїкті оїндарим коп, мен бес тіккен команда ойнабжатканда мен жиї плінко жане краш ойнаймин. Бірак сіз озін ізге унайтин кескелгенін тандаяла сіз, енді мен сізге калай тіркелу керектігін корсетемін. Вебсайт-та томенгіон жак буришта. Утір бар, QR-коден пайдаланип телефондарди тіркеу бар. Міне Android ушін QR-коди, міне iOS ушін QR-коди, енді мен сізге комп'ютерге тіркелуді корсетемін. Жогарги он жак буришта жасил тіркеу туймесі бар, они басиниз жане тіркеу терезесі пайда болади. Тіркеудін бірінші турі оте бул жилдам жанейн гайли. Бірак утистаринизди али птастаган кездесізге косимша акпарат кажет болуй мумкін. Тіркеудін келесі турі електрондик пошта аркели жузеге асирилади, ол узагирак уакит алади, бірак сіз бірінші акшан изди утип алсанис, ани єшкі індексиз али птастай аласис. Енді тіркеудін ушінші турі, але уметтік желілер мен сондай ак, месенджерлер тіркелудін оте інгайли адісі болипта билади, ойткені Твіттер, Гугл, Телеграм, Яндекс, однокласники жене ВКонтакте, сиякти еле уметтік желілердін оте улкен тандауи бар, сізге енколайли тіркеу турін тандаганан кейін, тандамаукерек бірінші депозитке жуз отис паїз жане толтерганан кейін, алатин коптеген кизикти бонустарди беретін призем промокодемизди енгізуді умит паниз. Сонемен катарсіс тіркеу турін тандап, біздін промокоти енгізген бойда, міндетті турде алгіни скелетін бонус турін танданис спортка немесе казино жане бір ікс оїндарина бонус, енді мен сізге тіркелуден кейн бонус тикалай алуга болатинин корсетемін жогарги он жак буришта сізде мерекелік кораб бар, ол тіркеудін жанинда орналаскан, бонус алу ушін онибасиниз, содан кейн шотинизди толтиру ушін жогарги он жак буриштаги, долар белгішесін басиниз, толтиру турлері баланс отекоп, озін їзге інгайли кез келгенін танданиз, менін танда улила римнин бірі, Binance криптовалютаси, ойткені ол комісіясиз жане есептеулер бірден пайда болади, сіз кез келген сомани толтира аласиз, бірак озін їзге колай лисин тандайсиз, ойткені мунда олардин сани отекоп, сонемен катар шоти толтирудин жаниндаги жогарги он жак буришта сіздін каражатин ізди алубар, сіздін команда женїске жеткенде сізос каражатин ізди бірден ала аласиз. Жане мунда алу адістеріде оте жакси коптеген мисали, СБП, мір карталари, віза мастеркард, жане СБРП енді сіз ойнай аласиз, сайтан лізат алип, утип аласиз. Біздін арнага жазилиниз. Мен сізді енжакси жен їстерге житуге інталандира мин коргенін їзге рахмет, жакин арада кездескенше.